Қазақстандағы дін кеңестік дәуірден тәуелсіздікке дейін. Кеңес кезеңіндегі қысым. Кеңес одағы тұсында Қазақстанда дін мемлекет тарапынан қатты шектелді. Атеистік идеология дінді ескіліктің қалдығы деп танып, 1930-40 жылдары мыңдаған мешіт пен шіркеу жабылып қиратылды, немесе басқа мақсатқа бейімделді. Діни қызметкерлер қуғынға ұшырап, көпшілігі ату жазасына кесілді, немесе жер аударылды. 1950 жылдарға қарай елде санаулы ғана діни орын қалды. 1991 жылға дейін небәрі 68 мешіт жұмыс істегені тарихи деректермен расталған. Тәуелсіздік пен діни жаңғыру. 1991 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстанда діни сенім бостандығы заң жүзінде қамтамасыз етілді. Мешіттер мен шіркеулер қайта ашылып, Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы мен православие шіркеуі заңды түрде тіркелді. 1991 жылы 68 мешіт болса, 2024 жылы олардың саны 2700-ден асты. Православие шіркеулері 60-тан 300-ге дейін өсті. Католик, протестант, иудей, буддист және басқа да конфессиялар еркін жұмыс істейді. Астанадағы бас мешіт Орталық Азиядағы ең үлкен мешіт. 2022 жылы ас мешіті, Қазақстанның мешіті Орталық Азиядағы ең ірі діни нысан. Негізгі сипаттамалары: сыйымдылығы 235 мың адам. Күмбез биіктігі 83,2 метр, диаметрі 62 метр. Мұнара биіктігі 130 метр. Мешіт сәулеті шығыстық дәстүрлер мен заманауи стильдің үйлесімі, әрі мәдени рухани орталығы ретінде маңызды рөл атқарады.